Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойының қарсаңында Калинин жалпы білім беру орта мектебінің қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімдерінің ұйымдастырылуымен үлкен жоба қолға алынып отыр. Мұндағы мақсат Абайдың философиясын, сөз өнерін, музыкалық мұрасын насихаттап, өскелең ұрпақты Абай шығармаларымен сусындауға, баулуға шақыру. Осы мақсатта эстафетаны мен қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі Нашарова Толқын Жақановна бастаймын. Абайдың қара сөзі, 9-шы қара сөз. Осы мен өзім қазақпын. Қазақты жақсы көрем бе, жек көрем бе? Егер жақсы көрсем, қылықтарын қостасам керек еді. Вә әрнешік бойларынан адам жақсы көрерлік, көңілге тиянақ қыларлықта бір нәрсе тапсам керек еді. Соны не үміт үзбестікке, не онысы болмаса, мұнысы бар ғой деп көңілге қуат қылуға жаратсам керек еді. Ондайым жоқ. Егер жек көрсем, сөйлеспесем, мәжілісте сырластас, кеңестес болмасам керек еді. Тобына бармай, не қылды, не болды демей жату керек еді. Ол мүмкін болмаса, бұлардың ортасынан көшіп кету керек еді. Бұларды жөндемін деуге жөнделер, үйренер деген үмітімде жоқ. Бұлардың бірі де жоқ. Бұл қалай? Бұл айтқанның бірінде тұтпай болмас еді. Мен өзім тірі болсам да, анық тірі де емеспін. Әншейін осылардың ызасынан ба? Өзіме өзім ыза болғанымнан ба, яки бөтен бір себептен бе, еш білмеймін. Сыртым сау болса да, ішім өліп қалыпты. Ашулансам, ызалана алмаймын. Күлсем, қуана алмаймын. Сөйлегенім өз сөзім емес, күлгенім өз күлкім емес. Бәрі де әлдекімдікі. Қайратты күнімде қазақты қиып бөтен жаққа кетпек түгіл, өзін жақсы көріп үміт етіп жүріппін. Қашан әбден біліп, үмітімді үзген кезде өзге жаққа барып, жатты өз қылып, үйір боларлық қайрат жауын сөнікте қалған екен. Сол себептен бір жүрген қос кеудемін. Тегінде ойлаймын, бұл да жақсы, өлер кезде әттеген ай, сондай қызықтарым қалдау деп қайғылы болмай, алдыңғы тілеу болмаса, артқа алаң болмай өлуге. Бұл эстафетаны әріптесім қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі Шаматаев Ғалым Болатұлына жолдаймын. Мен қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Шаматаев Ғалым Болатович. Абайдың 16-шы қара сөзі. Қазақ құлшылығыма Құдайға лайық болса екен деп қам жемейді. Тек жұрт қылғанды бізде қылып, жығылып тұрып жүрсек болғаны дейді. Саудагер несиесін жия келгенде, тапқаным осы, біттім деп, алсаң ал, әйтпесе саған бола жерде мал қазабын ба дейтұғын. Құдай тағаланы дәл сол саудагердей қыламын дейді. Тілін жаттықтырып, дінін тазартып, ойланып, үйреніп әлек болмайды. Білгенім осы, енді қартайғанда қайдан үйрен аламын дейді. Оқымадың демесе болды дағы, тілімнің келмегеніне қайтушы еді дейді. Оның тілі өзге жұрттан бөлекше жаратылып па? Бұл эстафетаны қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Мырзаханова Тоғжан Мержанқызына жолдаймын. Калин жалпы білім беру орта мектебі қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Мырзаханова Тоғжан Мержанқызы. Абай Құнанбаевтың 17-ші қара сөзі. Қайрат, ақыл, жүрек үшеуі айтысып таласып келіп, ғылымға жүгініпті. Ей ғылым, білесің ғой, дүниеге еш нәрсе менсіз кәмелетке жетпей тұғынын. Әуелі өзіңді білуге ерінбей, жалықпай үйрену керек. Ол менің ісім. Құдайға лайықты ғибадат қылып, ерінбей жалықпай орнына келтірмек те менің ісім. Орынсыз, болымсыз нәрсеге үйір болмай, бойды таза ұстайтұғын, күнәкарліктен, көрсеғызар жеңілдіктен, нәпсі шайтанның азғыруынан да құтқаратұғын
Адасқан адамды қайта жолдан қайтаратын да ол менің ісім депті. Осы екеуі маған қалай таласады депті. Кейін ақыл айтыпты. Не дүниеге, не ахиретке, не пайдалы болса, не залалды болса білетұғын мен. Сенің сөзіңді ұғатұғын мен. Менсіз пайданы іздей алмайды екен, залалдан қашып құтыла алмайды екен депті. Осы екеуі маған қалай таласады? Маған өздері қалай таласады депті. Сонда жүрек айтыпты. Мен адамның денесінің патшасымын. Қан менде тарайды, жан менде мекен етеді. Менсіз оларға тіршілік жоқ. Жұмсақ төсекте, жылы үйде тоңып жатқан киімсіздің, тамақсыз аштың күй жайын қандай болып жатыр екен деп дөңбеште тұтқында менің ісім депті. Үлкеннен ұят сақтап, кішімге рақым қылдыратын мен. Бірақ мені сақтай алмайды, қор қылдырады. Мен таза болсам, адамды алаламаймын. Жақсылыққа елжіреп, жамандыққа жиреніп кететұғында мен. Әділет, нысап, ұят, мейірбаншылық, осы нәрсенің барлығы менде мекен етеді. Осылар маған қалай таласады депті. Сонда ғылым үшеуінің сөзін тыңдап болып былай депті. Ей Қайрат, сенің айтқандарыңның бәрі де рас. Бұдан да басқа өнерлеріңнің бары рас. Оған да келісемін. Бірақ қаруыңа қарай қаттылығың да мол, пайдаң да мол, бірақ залалың да мол. Кейде жақсылықты берік ұстап, кейде жамандықты берік ұстап кетесің. Соның жаман депті. Ей ақыл, сенің де айтқандарыңның бәрі рас. Сенсіз еш нәрсе табылмайтындығы да рас. Жаратқан Тәңіріні сен танытасың. Жаралған екі дүниенің жайын да сен білесің. Бірақ сонымен қоймай, амал да, айла да бәрі сенен шығады. Жақсының да, жаманның да сенері сен. Екеуінің де іздегенін тауып бересің. Сол жаман, соның жаман депті. Үшеуіңнің басыңды қоспақ менің ісім. Бірақ сонда билеуші, әмірші жүрек болады. Ақыл сенің қырың көп, жүрек сенің саған бағынады. Жақсылық айтқанына жаны діні құмар, көнбек түгіл қуанады. Жаманшылық айтқанына ермейді, ермек түгіл жиреніп үйден қуып шығарады. Қайрат, сенің қаруың көп, күшің мол, жігерің де көп. Орынды іске күшіңді аятпайды, орынсыз жерге қолыңды босатпайды. Осы үшеуің басыңды қос, бәрін бір жүрекке билет деп айтқан айтушының аты ғылым екен. Осы үшеуің бір кісіден табылсаңдар, табанының топырағы көзге сүртерлік адам сол болар еді. Үшеуің ала болсаң, мен жүректі жақтадым депті. Эстафетаны қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі Қуантай Амангүлге жолдаймын. Калинин жалпы білім беру орта мектебінің қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі Қуантай Амангүл. Абай көзімнің қарасы. Көзімнің қарасы, көңілімнің санасы, бітпейді іштегі ғашықтық жарасы. Бар демесін
сыйлығыны 6-А сынып оқушысы Төлтай Фатимаға жолдаймын. Калинин жалпы білім беру орта мектебінің 6-А сынып оқушысы Төлтай Фатима, Абай Құнанбайұлы Абдрахманға. Орын сізді айтпаған, түзу жолдан қайтпаған, жақсылық қылар орнында аянып бойын тартпаған, ортасында кәпірдің арамынан тартпаған, өмір бойы талпынып, ғылым іздеп жатпаған, түрленіп төре болдым деп, есерленіп жатпаған. Мен бұл эстафетаны 6-А сынып оқушысы Хабибулла Айсанаға жолдаймын. Калинин жалпы білім беру орта мектебі 6-А сынып оқушысы Хабибулла Айсана, Абай Құнанбай. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарассыз аузыңа түсті мұртың, жақсы менен жаманды айырмадың, бір қан, бір май боп пенде күртің. Бет бергенде шырайың сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сарша сыртың, ұқпайсың өз сөзінен басқа сөзді, аузымен орақ орған өлке кіртің. Өзімдікі дей алмай өз малымды, күндіз күлкің бұзылды түнде ұйқың, көрсе қызар келеді байлауы жоқ, бір күн түртің етеді, бір күн бұртың. Бас-басына би болған өңке қиқым, мінекей бұзған жоқ па елдің сиқын. Өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолынан кеткен соң енді өз ұрқым. Ағайын жоқ нәрседен етер бұртын, онында алған жоқ па Құдай құлқын. Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ, сапырылды байлығын баққан жылқын. Осы эстафетаны 8-А сынып оқушысы Марат Алтынайға жолдаймын. 8-А сынып оқушысы Марат Алтынай, Абай Құнанбаев. Ғылым таппай, мақтанба. Ғылым таппай, мақтанба, орын таппай, баптанба. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тіреуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. 5 дұшпанын білсеңіз, талап, еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой. 5 асылыз күңсеңіз, жамандық көрсен нәфрәтлі, суытып көңіл тыйсаңыз, жақсылық көрсен ғибратлі, оны ойға жисаңыз. Ғалым болмай немене, балалықты қисаңыз, болмасаң да ұқсап бақ, бір ғалымды көрсеңіз. Ондай болмақ қайда деп айтпағылым сүйсеңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүниеде өзі, малда өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз. Ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты. Ақылменен жеңсеңіз, надандарға бой берме, шын сөзбенен өлсеңіз. Аят хадис емес қой, күпір болдың демес қой. Қанша қарсы келсең де, көп орында көрін айтпа, біздің сөзге есеңіз. Мұны жазған кісінің атын білме, сөзін біл. Осы жалған дүниеден шешенді өткен не бұлбұл, көсемді өткен не ділділ. Сөз мәнісін білсеңіз, ақыл мизан өлшеу қыл. Егер қисық көрінсе, мейлің таста мейлің күл. Егер түзу көрінсе, ойлап құлақ қыл. Ақымақ көп ақылдас, деме көптің сөзі бұл. Жақының сөзі тәтті деп, жақыным айтты дей көрме. Надандықпен кім айтса, мұндай түпсіз сөз келме. Сізге айтамын, қаупым бұл, өзің үшін үйренсен, жамандықтан жиренсен. Ашыларсың жылма-жыл, біреу білмес, сен білсен. Білгеніңнің бәр тұл, сөзіне қарай кісін ал, кісіге қарап сөз салма. Шын сөз қайсы біле алмай, әр нәрседен құр қалма. Мұны жазған білген құл, ғұлама Хидауани, солай депті ол шыншыл. Сөзін оқып жән ойла, тез үйреніп, тез жойма, жас уақытта көңіл күл. Мен бұл эстафетаны әрі қарай Серікбаева Есенбикенің жалғастырғанын қалаймын. 8-А сынып оқушысы Серікбаева Есенбике, Абай Құнанбайұлы, әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеде,
кетігін тап та бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа. Пайданы көріп басырып, мақтанды іздеп қайғалма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйгелма. Өзіңде бармен көз көріп, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалмай езбеден. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Адасқан күшік секілді, ұлып жұртқа қайтқан ой. Өкінді, жолың бекінді, әуре болма, оны қой. Ермен шықты ит қылып, бидай шашқан егінге. Жай жүргенде өрт қылып, тыныш өлсеңші тегінде. Бұл эстафетаны 8-ші А сынып оқушысы Нурдитина Мадинаның жалғастырғанын қалаймын. 8-ші А сынып оқушысы Нурдитина Мадина, 31-ші қара сөз. Естілген нәрсені ұмытпастыққа 4 түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып, көңілге қондыру керек. Төртінші, ой кеселдеріне салынбау керек. Егер ой кеселдері кезігіп қалса, салынбау керек. Ой кеселдері уайымсыздық, күлкіншілдік, я бір нәрсеге қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу. Бұл 4 нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратығын нәрселер. Келесі эстафетаны 8-ші А сынып оқушысы Болғанбек Әселдің жалғастырғанын қалаймын. 8-ші А сынып оқушысы Болғанбек Әсел. Абайдың қара сөздері 7-ші сөз. Жас бала анадан туғанда 2 түрлі мінезбен туады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп тұрады. Бұлар тәннің құмары. Біреуі білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деп көзі көрген, құлақ естігеннің бәрін сұрап тыныштық көрмейді. Мұның бәрі жан құмары. Дүниенің көрінген һәм көрінбеген сырын түгелдеп, ең болмаса, денелеп білмесе адамдықтың орны болмайды. Көкіректе сәуле жоқ, көңілде сенім жоқ. Құр көзбен көрген біздің хайуан малдан неміз артық. Қайта бала күнімізде жақсы екенбіз. Білсек те, білмесек те, білсек екен деп тұратын адамның баласы екенбіз. Бұл эстафеттаны мен Коман Каринаға жолдаймын. 8-ші А сынып Коман Карина. Абай Құнанбаев. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менімен менікінің айырылғанын өлді деп ат қойыпты, өңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сияма, ойландаршы, өлмейтұғын артына сөз қалдырған. Кім жүрер тіршілікте көңіл бөлмей, бақи қоймас фәнидің мінін көрмей. Міні қайда екенін біле алмассың, терең ойды телміріп соңына ермей. Дүниеге дос, ақиретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей орынға алмас. Дүниеге ынтық мақшарға амалсыздан, иманы түгел деуге аузым бармас. 7-ші А сынып оқушысы Мәкеме Сасқан. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуре етеді ішінде қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегімен ақылын екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтанда қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, сапылдап сағын қуған бойын етпе. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызықпа, оңға келме. Жүрегіңе сүңгіде, түбін көзде, сынан тапқан шын асыл таста көрме. Мен осы эстафетаны 7-ші А сынып оқушысы Мәти Сағынышқа жолдаймын. 7-ші А сынып оқушысы Мәти Сағыныш. Абай Құнанбайұлы. Мен жазбаймын өлеңді ермек
бермек үшін. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барда ертегіні тілмек үшін. Көкірегі сезімді, тіл орамды, жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тасыр ұқпас талап тұғар, көңілінің көз ашық сергек үшін. Түзукел қисық қыңыр қырын келмей, сыртын танып іс бітпес сырын көрмей, шу дегенде құлағың тусаң сүйді, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңға айтқан дұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Сөз айттым әзірет әлі айдаһарсыз, мұнда жоқ алтын ирек сарала қыз. Кәрілікті жамандап, өлім тілеп, болсын деген жерім жоқ жігіт арсыз. Әсіре қызыл емес деп жиренбеңіз, түбі терең сөз артық бір байқарсыз. Мен бұл эстафетаны 9-шы А сынып оқушысы Рымбай Аянаға жолдаймын. 9-шы сынып оқушысы Рымбай Аяна. Абай Құнанбаев: жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзімде басқа шауып төс көрледім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Бұл эстафетамды Сауытқан Фаридаға жолдаймын. Мен 9-шы А сынып оқушысы Сауытқан Фарида. Абай Құнанбайұлы: әсемпаз болма әрнеге. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта бар қалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқан кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдың жалын артың мұз, барар едің қай жаққа. Пайданы көрсең басырып, мақтанды істеп қайғалма, мінінді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алма. Өзіңде бармен көзгеріп, артылам деме өзгеден, күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес талаға, ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Мен бұл эстафетамды 11-шы Б сынып оқушысы Таукенов Арманға жолдаймын. Мен 11-шы Б сынып оқушысымын. Таукенов Арман. Абай Құнанбайұлы 4-ші қара сөзді оқимын. Әрбір байқаған кісі білсе керек. Күлкі өзі бір мастық екенін, әрбір мас кісіден ғафил көп өтетұғынында, әрбір масын сөйлеген кезінде бас ауыртатұғынын. Бой болғанда үнемі күлкіге салынған кісі не шаруадан, не ақылдан, не ұят кейлерлі кістен құр ғафил көп өткізіп отырса керек. Осында ғафилді көп өткізіп отырған елемеген кісінің не дүниеде, не ақиретте басы бір ауырмай қалмаса керек. Әрбір уайым қайғы ойлағыш кісі не дүние шаруасына, не ақирет шаруасына өзгеден жинақырақ болса керек. Әрбір жинақылықтың басы кеніш болса керек. Енді олай болғанда, үнемі уайым қайғымен жүре аламыз ба? Үнемі уайым қайғыға жан шыдай ма екен? Үнемі күлмей жүре аламыз ба? Үнемі күлмей жүруге жан шыдай ма екен? Жоқ, мен үнемі уайым қайғыменен бол демеймін. Уайым қайғысыздығына, уайым қайғы қылдағы, сол уайым қайғысыздықтан құтыларлық орындық әрекет табу керек, һәм қылу керек. Әрбір орында әрекет өзі де уайым қайғыны азайтады. Орынсыз күлкіменен азайтпа қайғыны, орындық әрекетпен азайды. Шығар есігін таба алмай, уайым қайғының ішіне кіріп алып, қамалып қалсақ, бұл өзі де бір антұрғандық, және әрбір жаман кісінің қылына күлсең, оған рахаттанып күлме, ыза болғанынан күл. Ыза күлкі өзі де қайғы. Онда күлкіге өзінде үнемі салынбасын, және әрбір жақсы
адамның жақсылық тапқанына рақаттанып күлсең, оның жақсылығынан тапқандығын ғибрат көріп күл. Әрбір ғибрат алмақтың өзі де мастыққа жібермей, уақытымен тоқтатады. Көп күлкінің бәрінде мақтағаным жоқ. Оның ішінде бір күлкі бар-ау, Құдай жаратқан орны менен іштен, көкіректен келмейді, қолдан жасап, сырты менен бет аузын түзеп, бай-бай күлкінің әнін сәндеп, әдемшілік көсін күлетін бояма күлкі. Адам баласы жылап туады, кейіп өледі. Екі ортада бұл дүниенің рақатын қайда екенін білмей, бірін-бірі аңдып, біріне-бірін мақтанып, есіл өмірді ескерусіз, босқа, жарамсыз қылықпен қор етіп өткізеді де, таусылған күнінде бір күндік өмірді бар малына сатып алуға таба алмайды. Құлық салмақ, көз сүзіп, тіленіп, адам салмақ, өнерсіз сеттің ісі, әуелі Құдайға сиынып, екінші өз қайратына сүйеніп, еңбегіңді сал, еңбек қылсан, қара жер де береді, құр тастамайды. Бұл эстафетаны 10 Б сынып оқушысы Төлтай Заринаға жолдаймын. 10 сынып оқушысы Төлтаева Зарина, Абай Құнанбаев 8 аяқ. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей салалмаз, білгенге маржан, білмеске азан, надандар пақыра алалмаз. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ ойғалақ. 7 сынып оқушысы Сари Карина. Абай Құнанбаев, желсіз түнде жарық ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен күрілдеп. Қалың ағаш жапырағы, сыбырласып үзді-үзі, көрінбей жердің топырағы, құлпырған жасыл жер жүзі. Мен 6 А сынып оқушысы Амангелдиева Аружан. Абай Құнанбайұлы. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Өлсе өлер табиғат, адам өлмес. Ол бірақ қайтып келіп ойнап күлмес. Менікінің айрылғанын өлді деп ат қойыпты үңкей білмес. Көп адам дүниеге бой алдырған, бой алдырып аяғын көп шалдырған. Өлді деуге сияма ойландаршы, өлмейтұғын артына сөз қалдырған. Кім жүрер тіршілікке көңіл бермей, бақи қоймас фәнидің мінін көрмей. Міні қайда екен біле алмассың, терең ойдың телміріп соңын. Дүниеге дос ақыретке бірдей болмас, екеуі тап бірдей боп орныға алмас. Дүниеге ыстық мықшақарға амалсыздың, иманын түгел деуге аузын бармас. Бұл эстафетаны 6 А сынып оқушысы Әлкен Айымгүлге жолдаймын. Мен 6 А сынып оқушысы Әлкен Айымгүл, Абай Құнанбаев. Алла деген сөз жеңіл. Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыр жол емес. Ынталы жүрек шын көңіл, өзгесі хаққа қол емес. Жүректің барша қуаты, өнерге салар бар күшін. Жүректің ақыл сауаты, махаббат қылса тәңір үшін. Ақылға симас ол Алла, тағырыпқа тілім қысқа ақ. Барлығынша шүбәсіз, неге мәжит ол қуа. Ақыл мен хауас барлығын білмейді неге, жүрек сезәдір. Мұнта кәлен мәнзеген, бекер босқа езәдір. Бұл эстафетаны бастауыш сынып, орыс тілі, тарих, дене шынықтыру, математика, жаратылыстану, әдістемелік бірлестіктеріне жолдаймыз. Калинин жалпы білім беру орта мектебі, бастауыш сынып бірлестігінің жетекшісі Ажытаева Әсем Шаймұхан қызы. Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған эстафетаны қазақ тілі бірлестігінен қабыл. Сөзінде жарық ай, сәулесі суда дірілдеп, ауылдың жаны терең сай, тасыған өзен күрілдеп, ауылдың
Қарағанды облысы, Қажырау ауданы, Баймырза ауылындағы Калинин жалпы білім беру орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Насырова Гүлшат Төлқанқызы. Ұлт мақтанышы, ойшыл ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай ұйымдастырылған ақынның шығармаларынан үзінді оқу эстафетасын әріптесім Әжітаева Әсем Шаймұхановнадан зор құрметпен қабыл алдым. Абай Құнанбаев, 19-шы қара сөзі. Адам ата-анадан туғанда есті болып тумайды. Естіп, көріп, ұстап, татып ескерсе, дүниедегі жақсы мен жаманды таниды дағы, сондайдан білгені, көргені көп болған адам білімді болады. Ескілердің айтқан сөздерін ескеріп жүрген адам өзі де есті болады. Әрбір естілік өзі іске жарамайды. Сол естілерден естіп білген жақсы нәрселерді ескерсе, жаман дегеннен сақтанса, сонда іске жарайды. Сонда адам деуге болады. Мұндай сөзді естігенде шайқақтап, шалықтанып, не салбырап, салғырттанып естісе, не естіген жерде қайта қайырып сұрайын деп, ұғайын деп талпынбаса, не сол жерде сөздің расына көз жетсе де, шыға беріп қайта қалпына келсе, естіге не керек? Осындай сөз танымайтын елге сөз айтқанша, өзінде тани тұрған шошқаны баққан жақсы деп бір хакім айтқан екен. Сол секілді сөз болады. Эстафетаның келесі кезегін әріптесім бастауыш сынып мұғалімі Төрехан Нұрғисаға. Калинин жалпы білім беру орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Төрехан қызы Нұрғиса. Осы эстафетаны әріптесім Насырова Гүлшат Төлқанқызынан қабыл алдым. Көзімнің қарасы. Жарасы
айгүл қызына жолдаймын. Калинин жалпы білім беру орта мектебі бастауыш сынып мұғалімі Алинова Тазагүл Сембиевна. Бұл эстафетаны әріптесім Төрехан Нұрғисадан қабыл алдым. Абайдың 31-ші қара сөзі. Естіген нәрсені ұмытпасқа 4 түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екіншісі, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратталану керек. Көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғыну керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтара ойланып, көңілге бекіту керек. Төртіншісі, ой кеселі нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері, уайымсыз салғырттық, ойыншыл күлкілшілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл 4 нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыра тұғын нәрселер. Бұл эстафетамды бастауыш сынып мұғалімі Жайсанбаева Гүлмира Жұматайқызына жолдайды. Калинин жалпы білім беру орта мектебі, мектеп алды даярлық сыныбы мұғалімі Жайсанбаева Гүлмира Жұматайына. Абай Құнанбаевтың 6-шы қара сөзі. Қазақтың бір мақалы, өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады? Қасиет аты болады, білмейді. Қазақ ойлайды. Бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болғанда байлықтан не пайда? Кедейліктен не залал? Ағайын құрмай мал іздеп не керек? Жоқ. Бірлік ақылға бірлік, малға бірлік емес. Малыңды беріп отырсаң, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалдан бірлік қылады. Бірлік малға сатылса, антырғандықтың басы осы. Ағайын алмай бірлік қылса керек. Сонда әркім несібесін Құдайдан тілейді. Әйтпесе Құдайдан тілемейді, шаруа іздемейді. Әуелі біріне бірі пәле іздейді. Не түсін, не ажарын, не өтпесін бұлдап, ол болмаса бір пәле салып қорғаларды, әйтеуір бірін-бірі алдаудың амалын табады. Калин жалпы білім беру орта мектебінің оқу тәрбиесі жөніндегі директордың орынбасары және тарих пәнінің мұғалімі Баймағамбетова Бақытгүл Зейнешевна Абайдың 20-шы қара сөзінен үзінді. Тағдырдың жарлығын білесіздер, өзгерілмейді. Пендеде де бір іс бар, жалығу деген. Ол тағдырда адаммен бірге жаратылған нәрсе. Оны адам өз тапқан емес. Оған егер бір еліксе, адам баласы құтылмағы қиын. Қайраттанып, сілкіп тастап кетсең де, ақырында тағы келіп жеңеді. Ақылы түгел, ойлы адам баласы байқаса, осы адам баласын жалықпайтын нәрсесі бар ма екен? Тамақтан да, ойыннан да, күлкіден де, мақтаннан да, кербездіктен де, тойдан да, топтан да, қатыннан да, аз ба, көп пе, жалыға да. Оның үшін бәрінің ғайыбын көреді, баянсызын біледі, көңілі бұрынғыдан да суи бастайды. Дүние бір қалыпты тұрмайды, адамның қуаты, ғұмыры бір қалыпты тұрмайды. Әрбір мақұлыққа Құдай тағала бір қалыпты тұрмақты берген жоқ. Енді көңіл қайдан бір қалыпты тұра алады. Бірақ осы жалығу деген, әр нені көрем деген, көп көрген, дәмін, бағасын, бәрінің де баянсызын біліп жеткен ойлы адамнан шығады. Соншалық ғұмырының баянсызын, дүниенің әрбір қызығын, ақырының шолақтығын көрген білгендер тіршіліктен де жалықса болады. Бұлай болмағанда ақымақтық, қайғысыздық та бір ғани. Калинин жалпы білім беру орта мектебі география пәнінің мұғалімі Оразбаева Бибигүл Нұрулловна. Қараңғы түнде тау қалғып, ұйқыға кетер балбырап, даланы жын-жыр дел салқып, түн басады салбырап, шан шығармал жолдағы, сілкіне алмал жапырақ, тыншығарсың сен дағы, сабыр қылсан азырақ. Бұл эстафетаны Исанова Рахиля Айыповнаға жолдайды. Калинин жалпы білім беру орта мектебі орыс тілі мен әдебиеті пәндері мұғалімі Исанова Рахила Айыповна. Абай Құнанбаев әсемпаз болма әрнеге, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсаң арқалан,
сенде бір кірпіш дүниеге кетігін таптап бар қалан. Қайратпен ақыл жол табар, қашқанға да қуғанға, әділет шапқат кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, біте қалса қазаққа, алдың жалын, артың мұз, барар едің қай жаққа. Пайданы көрсең бас ұрып, мақтанды іздеп, қайғалма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйгі алма. Өзіңде бар мен көз көріп, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа түс қалма езбеден. Ақырын жүріп, анық бас, еңбегің кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден бал. Я учитель русского языка и литературы Безе Александра Александровна. Принимаю эстафету от учителя русского языка и литературы Исановой Рахиля Айповны и буду читать стихотворение Абая Кунанбаева «Қыз». Ақ киімді денелі ақ сақалды, сұқыр мылқау танымас жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдан қыз келіп әлек салды. Үшпадай бір күн киген оқшырайтып, аязбеннен қызарып ажарланды. Бұлыттай қасы жауып екі көзін, басын сіліксе қар жауып мазанды алды. Борандай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып өсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай сырт айналды. Свою эстафету я передаю учителю русского языка и литературы Рымбай Тоғжан. Калин жалпы білім беру орта мектебінің орыс тілі пәні мұғалімі Рымбай Тоғжан Жұбанышқызы. Бұл эстафетаны мектебіміздің орыс тілі пәні мұғалімі Безе Александра Александровнадан қабыл алдым. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Абай Құнанбаев. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бол махрұм, қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем, өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге білдеп бердім. Қызмет қылсын, жиналсын деп бермедім. Өзімде басқаша болып төс көрмедім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ. Түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Мен бұл эстафетаны мектебіміздің сызу пәні мұғалімі Төлебай Сержанға жол. Мен Төлебай Сержан, Калинин жалпы білім беретін орта мектептің көркем еңбек пәні мұғалімі. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай ұйымдастырып жатқан эстафетаны орыс тілі пәні мұғалімі Тоғжан Рымбайдан қабыл алдым. Малға достың мұңы жоқ, малдан басқа. Малға достың мұңы жоқ, малдан басқа. Аларына шара жоқ, алдамасқа. Табысына табынып қалтанға ғып, тойғанынан қалғанын бер салашқа. Мал жияды мақтанын білдірмекке, көзге шығып малменен күйдірмекке. Өзі шошқа, өзгені ит деп ойлар, сорпа сумен, сүйекпен сүйдірмекке. Ақылды деп, арлы деп, ақпейіл деп, мақтамайды ешкімді бұл күнде көп. Осы күнде малғайда боқ ішінде алтын алсам береді боғынан жеп. Осын оқып, ойлай бер, болсаң зерек, еңбекті сат, ар сатып, неге керек? Үш-ақ нәрсе адамның қасиеті, ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек. Осы эстафетаны мен мектебіміздің физика пәні мұғалімі Ерболат мұғалімге жүр. Мен Тометхан Ерболат. Калинин жалпы білім беретін орта мектебінің математика пәнінің мұғалімі. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай ұйымдастырылып жатқан эстафетаны мектебіміздің көркем еңбек пәні мұғалімі Сержан мұғалімнен қабыл алдым. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап,
Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне қулық сақтап. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, ақылың мен еңбегің екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз болып, мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағым қуған бойын етпе. Қайғы келсе, қарсы тұр құлай берме. Қызық келсе, қызықпа, оңғақ керме. Жүрегіңе сүңгіде түбін көзде, сонан тапқаны шын асыл тастай көрме. Мен осы эстафетаны мектебіміздің дене шынықтыру пәні мұғалімі Нұртілекке жолдаймын. Калин жалпы білім беру орта мектебінің дене шынықтыру пәні мұғалімі Нұртілек Дәренбекұлы Абай Құнанбайұлының 75 жылдығына арналған эстафетаны Түметхан Ерболаттан қабыл алды. Жарқ етпес қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да, дүниеде сірә сендей маған жар жоқ, саған жар менен артық табылса да, сорласық сарғайса да сағынса да, жар таппай жақсы сөзден жаңылса да, шыдайды риза болып жар ісіне, қорлықпенен мазағын табынса да. Бұл эстафетаны биология пәнінің мұғалімі Қуантай Ержанға. Калинин жалпы білім беру орта мектебі биология пәнінің мұғалімі Қуантай Ержан Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына арналған эстафетаны мектебіміздің дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Дәуренбекұлы Нұртілектен қабыл алдым. Абай Құнанбаев, жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат. Жігіттер ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан, жалған, күлмейтін шын күлерлік. Ер табылса жарайды, қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу қояр құлақ ұққанынша, сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар. Абайлар әрбір сөзді өз қалынша. Бұл эстафетаны мектебіміздің тәлімгері Серікбай Амангүл. Мен Калин жалпы білім беру орта мектебінің тәлімгері Серікбай Амангүл. Мен бұл эстафетаны мектебіміздің биология пәнінің мұғалімі Ержан Қуантайдан қабыл алдым. Абай Құнанбай, өлең сөздің патшасы, сөз сарасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиынынан қиыстырар ел данасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз сарасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы, айтушы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әркімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы, іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалдап айтады екен сөз қосарлап, ақындары ақылсыз надан келіп, көз жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Қобызбен домбыралып топтасарнап, мақта өлең айтыпты әркімге арнап, әр елден өлең менен қайыр тілеп, кетірген сөз қадірін жұртты шарлап. Мал үшін тілін безеп, жанын жалдап, мал сұрап, біреуді алдап, біреуді арбап, жат елде қайыршылық қылып жүріп, өз елін бай деп мақтар Құдай қарғап. Мен бұл эстафетаны мектебіміздің барлық оқушыларына. Екінші А сынып оқушысы Ағымбек Перизат. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда. Оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой. Бес асылыс көнсеңіз, жамандық көрсең нәпіретін, суытып көңіл тайсаңыз, жақсылық көрсең ибаратын, оны ойға жисаңыз, ғалым болмай немене, балалықты қойсаңыз, болмаса да ұқсап бақ бір ғалымды көрсеңіз, ондай болмақ қайда деп айтпа ғылым сүйсеңіз, сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз, дүниеде өзі малда өзі ғылымға көңіл берсеңіз, білген дедің сөзіне махаббат берсеңіз. Бұл эстафетаның екінші А сынып оқушысы Русланова. Екінші А сынып оқушысы Русланова Асия. Жазғы тұры қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан-жануар адамзат анталаса, ата-анадай елжірер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жыл құсымен, жайрандасып жаз күлер құрбысымен. Көрден жана тұрғандай кемпір мен шал, жалбандасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойыны босап,
сыбырласып сырласып мауқын басып. Бұл эстафетаны 3-ші А сынып оқушысы Мержанова Айылымға Калинин жалпы білім беру орта мектебінің 3-ші А сынып оқушысы Мержанова Айылым Абай Құнанбаев. Өлең сөздің патшасы. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбі надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Эстафетаның кезегін 3-ші А сынып оқушысы Рымбай Нұртілекке 3-ші А сынып оқушысы Рымбай Нұртілек. Күз сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тоңған ма, тойған ма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жырсыз шөп бәйшешек жоқ бұрын құдай, жастар күлмес жүгірмес бала шудай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырған ағаш қурай. Бұл эстафетаны 3-ші А сынып оқушысы Аятбекова Амина. Мен 3-ші А сынып оқушысы Аятбекова Амина Абай Құнанбаев қыз. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мауқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек сауды. Ұшпыдай бір күн киген оқшырайтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұттай қасы жауып екі көзін, басын сілкізе қар жауып мазырандауды. Борандай бұрқ сарқ етіп доданғанда, алты қанат ақұрда үйше қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы томбығып үсік шалды. Шиде менен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, малшыларым қорқылмай итке малды. Ит жегенше қондыбай қанай жесін, құр жібер мұнан тұрған кәрі шалды. Мен келесі кезекті 3-ші А сынып оқушысы Хабибова Кәусарға жоқ. Мен 3-ші сынып оқушысы Хабибова Кәусар. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмар оғанып жаттанба, ойнап босқа күлуге, 5 нәрсеге асық бол, 5 нәрседен қашық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз, өсе көтерік мақтаншақ, ереншек бекер мал шашпақ, 5 дұшпанды білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рақым ойлап қой, 5 асығыс көнсеңіз, жамандық көрсең нәфрәтлі, суытып көңілтесаңыз, жақсылық көрсең ғибратлы, оны ойға жазсаңыз, ғалым болмай немене балалықты қисаңыз. Мен 4-ші сынып оқушысы Тоқтархан Нұрпейіске. Калинин жалпы білім беру орта мектебі 4-ші А сынып оқушысы Тоқтархан Нұрпейіс Мейрамбекұлы. Есімде бар ма жас күнің? Абай Құнанбаев. Есімде бар ма жас күнің? Көкірегің толық басың бос, қайғысыз ойсыз мас күнің. Кімді көрсең бәрі дос, махаббат, қызық мал мен бақ, көрінуші еді дос қортақ, үміт жақын көңіл ақ, болар ма сондай қызық шақ. Құдай-ау, қайда сол жылдар, махаббат қызық мол жылдар, ақырын шегініп, алыстап кетті-ау құрғырлар. Күз жалынасың, боқтайсың, сағынасың, жоқтайсың, махаббат кетті, дос кетті, жете алмайсың, тоқтайсың. Көзіме жас бер жылайын, шыдан бер сабыр қылайын, жаралы болған жүрекке дауа бер жамап сынайын. Тағы бір мәрте атамыздың өнерін әлемге паш етуге осы эстафетаны 4-ші А сынып оқушысы Тыныштық Толғанайға жолдайды. Калинин жалпы білім беру орта мектебі 4-ші А сынып оқушысы Тыныштық Толғанай Нұржанқызы. Абай Құнанбаев. Жазғытырым. Жазғытыры қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан-жануар адамзат анталасса, ата-анадай елжілер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жылқысымен, жайраңдасып жас күлер құрбысымен. Көрден жаңа тұрғандай кемпір мен шал, жалбаңдасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып,
күлімдесіп көрісіп құшақтасып шаруа қуған жастардың мойны босап, сыбырласып сырласып мауқын басып, тие боздап қой қоздап қорада шу, көбелек пен құстарда сайда ду-ду, гүл мен ағаш майысып қарағанда сыбдыр қағып бұраңдап ағады су. Осы эстафетаны Марат Айсұлуға жолдаймын. Калинин жалпы білім беру орта мектебі 4-ші А сынып оқушысы Марат Айсұлу. Әсемпаз болма әрнеге, әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсан арқалан, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта барқалан. Қайрат пен ақыл жол табар, қашқанға да туғанға, әділет жапқан кімде бар, сол жараса туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз, бітсе қалса қазаққа, алдың жалың артыңыз, барар едің қай жаққа. Келесі эстафетаны 1-ші А сынып оқушысы Қабдығали Мейрамбекке. 1-ші А сынып оқушысы Қабдығали Мейрамбек. Сор бол, түсі суық, қаптайды аспан, күз келіп тыңғыл тұман жерді басқан. Білмеймін тайғаныма, тұнғаныма, жылқы ойнап биер ашқан, тай жарысқан. Асушөп бәшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, ағашынан, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Осы эстафетаны Әлкен Әсемгүлге жолдаймын. Әлкен Әсемгүл 1-ші сынып оқушысы Абай Құнанбаев қыз. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мыңқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Осы эстафетаны Аманғазы Асылназға жолдаймын. 1-ші А сынып оқушысы Аманғазы Асылназ жерсіз түнде жарғай. Жерсіз түнде жарғай, сәулесіз суда дірілдеп, аудың жаны терең сай, тасыған жел күрілдеп. Қалың ағаш жапырағы, сыбырласып өзді-өзі, көнбей жері топырағы, құлпырға жазық жер жазы. Тау жаңғырып ән қосып, өткен етпен айтаққа, келмеп бедің жол тосып жолығуға. Мектеп алды даярлық сыныбы оқушысы Жақсыбекова Азамат Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып жаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуін өмірдің алдында, оған қайғыр жесеңіз, өсте өтірік мақтаншақ, еншек бекер малшырпақ, біз дұшпаным бізденіз, талай еңбектерін ой, қанағатырақ молық бой, біз асылыс көнсеңіз. Мен осы эстафетаның мектеп алды даярлық сынып оқушысы Ержанова Аяруға жолдаймын. Калинин жалпы білім беру орта мектебінің мектеп алды даярлық сынып оқушысы Ержанова Аяру Абай Құнанбаев. Құлақтан кіріп бойдалар. Құлақтан кіріп бойдалар, зақсан мен тәтті құй, көңілге түрлі ой салар, әнді үшсе, мен сесі. Дүние ойдан сығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім мәнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Эстафетаны тезегін мектеп алды даярлық сынып оқушысы Жүсіпова Гаухар. Мектеп алды даярлық сыныбы Жүсіпова Гаухар. Қыз ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас түрі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдан қыз келіп әлек. Даярлық сыныбы Хабибулла Әмина. Ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, ғылым таппай мақтанба, мағын жаттанба, ойнап босқа күлуге. Бес нәрсеге асық бол, бес нәрсеге қашық бол. Адам болам десең, тілеуін оның алдында, оған қайғыр жесең, өсек өтірік мақтаншақ, меншілік бекер, мал шошпақ, бес дұшпанды бірсен, талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсең, жамандық көрсең нафраты, суытып көңіл тысан, жақсылық көрсең ғибратты, оны ойға жасаң, ғалым болма немнеп, бала қырсаң, болмасында құсақпақ,
бір ғалымды көрсеңіз, ондай болма қайда деп. Ученик 4 Б класса Абдыкаримов Михаил. Пока не знаешь, молчи, пока блуждаешь, молчи. В бесценных днях и в ночи пустых забав не ищи. Чтоб человеком ты был и вровень с веком ты был, ты 5 побори и 5 избери. Злословие, ложь, хвастовство, безделье и мотовство — вот 5 врагов твоих, знай, а разум и доброта, упорство, скромность и труд — вот 5 друзей, согласись. Увидев зло, отвернись, к беде пороки ведут. Добро увидев о нем, ты помни и ночью, и днем.